Армысыздар, аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Жазира Исаева, Сурда Удармада, Айгүл Жұмашқызы. Бүгінге көретіндеріміз. Мәдинеті өскен ел, өркенетке көшкен ел. Жұмыспен қамтудың жол картасы шеңберінде облыста 12 мәдинет үйі жаңартылып жатыр. Қазіргі кезде сыртқы жұмыстар, фасад дейді, фасад жұмыстар жүріп отыр. Біреудің жоғын біреу сықырып жүріп іздейді. Жауапты мекемелер жауапсыздығынан талдықорғандық біраз отбасының табиғи газға қолы жетпей отыр. Бұл мәселені шешен деп отырмыз. Жас Project жол ашар жоба, жастар корпусын дамыту жобасы Талдықорған политехникалық колледж студенттерінің де игі идеяларын іске асыруына мұрындық болды. Бұл кісілер басында маған неге келіп кетті балаларым жасын. Осымен біз осы жобаға екінші рет келіп тұрмыз. Үкімет коронавирустың екінші толқынына жан-жақты дайындық жасады. Бүгінде елде жеке қорғаныш құралдары мен 91 түрлі дәрі-дәрмектің 2 айлық қоры бар. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында Асқар Мамин айтты. Премьер-министрге есеп берген аймақ әкімдері де кеселге тойтарыс беруге әзір екендіктерін хабарлады. Мәселен, Алматы облысы бұл іске 8,1 миллиард теңге бағыттапты. Облыста 5280 инфекциялық төсек дайын, 200 орындық инфекциялық аурухана ашылды. 4 ахуалдық орталық құрылды, 13 аурухана оттегі станциялары орнатылды. Техникалық база нығайтылуда, 3 компьютерлік томограф, 18 рентген аппараты, 150 өкпе желдеткіші, 180 жедел жәрдем көлігі және 12 жылжымалы кешен сатылып алынды. Амандық Баталовтың ақпарынша іс-шаралар кешенді. Талдықорғанда көп салалы ауруханасында корона пневмонияны ерте сатысында анықтайтын жаңа цифрлық жүйе енгізілді. Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, сіздің кешегі тапсырмаңызға сәйкес тұрақтандыру қорына қосымша 800 миллион теңге бөлініп, 1,3 миллиард болды. Қазіргі кезде инкассасы бірыңғай дистрибьютормен 500 миллион теңгеге дәрілік заттардың 30 түрін сатып алуға келісімшарт жасалды. Сондай-ақ СК фармация арқылы дәріханалар үшін 33 түрлі дәрілік заттар алу үшін өтінім берілді, 1 миллион бетперде алынды. Елдегі эпидемиологиялық жағдайға тоқталсақ, өткен тәулікте 15 адамнан коронавирус анықталды. Қазір еліміз бойынша 2679 адам коронавирустан ем алып жатыр. Олардың 125-і бала. Жалпы стационарларда 2199 науқас, ал 480 адам амбулаториялық жағдайда ем қабылдауда. 12 адамның жағдайы ауыр, 8 науқас өкпені жасанды желдету аппаратында жатыр. Айта кетейік, республикада COVID-19 жұқтырғандар саны 109623-ке жетті. Ал Алматы облысында бүгін қауіпті індетті 4 адам жұқтырған анықталды. Ауырып еміздегенше ауырмайтын жол іздеген абзал. Ақ халаттылар өңірлік бас санитар қаулысы талаптарын қатаң сақтауға шақырады. Облысқа еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің кеңесшісі келді. Арнайы сапары барысында ол облыстағы әлеуметтік бағдарламалардың жүзеге асырылу жайын тексерді. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жүзеге асырылып жатқан жобаларды көрді. Биыл Талдықорғанда жұмыспен қамту орталығы арқылы 800 адам тұрақты жұмысқа орналастырылды. Мұнымен қоса 1000 тұрғын қоғамдық жұмысқа тартылған. Арнайы гранттар бөлініп, жұмыссыздықты жою мақсатында біршама жұмыстар атқарылуда. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің кеңесшісі көрсеткішпен танысып, мамандармен кеңінен тілдесті. Біліктілігін тексерді. Мұнымен қоса мүмкіндігі шектеулі азаматтармен, көпбалалы аналармен жүздесіп, мәселелерін тыңдады. Почему инвалид колясочник Әлеуметтік осал топтағылардың мұң-мұқтажын тыңдаған министрлік өкілі оны жауаптыларға жеткізуге уәде етті. Бұдан бөлек арнайы топқа мекеме жанынан құрылған жаңа орталығының жұмысы таныстырылды. Мұнда көп балалы және әлеуметтік аз қамтылған жанұяларға құқықтық, психологиялық консультациялар сияқты түрлі қолдау көрсетіледі. Бүгінге дейін мұнда 2150 адамға көмек көрсетілген, ішінде 200-ге жуығына психологиялық қолдауға жет болған. Еске сала кетейік, бұл мекеме осы жылдың қаңтарында іске қосылған.
Алиметтік және орталығы пандемия кезінде де өз жұмысын тоқтатпады. Біз постоянно онлайнмен жұмыс істедік, кісілерді қабылдап, соларға кенес беріп жатырмыз. Ол жерде 13 маман жұмыс істейді. Ол жерде 7 кабинет, сол жердің ішінде кабинет массажа, кабинет психолога, юрист кабинет, одан кейін 2 воспитатель бар бізде. Облыс орталығында жұмыспен қамтудың жол картасы аясында биыл 45 жоба іске асырылды. Оның ішінде 6 мектепке күрделі жөндеу мен абаттандыру жұмыстары жүргізілді. Бірі нөмір 21-ші орта мектебі, жоба құны 805 миллион теңге. Күрделі жөндеу жұмысы аяқталуға шақ. Құрылыс алаңында қазір жұмыспен қамту орталығы арқылы 44 адам жұмыспен қамтылды. Сапасын бақылаған министрлік кеңесшісі кем-кетік тұстарын сынға алды. Нысанды мерзіміне сай қолданысқа берілуін жүктеді. Вам дают возможность жасауға качественно, красиво. Мына нәрсені қазір қайтып келіп ешкім істемейді, я вам гарантия даю. Мұнымен қоса Айжан Нұрланова жұмыспен қамтудың жол картасы аясында салынған облыстық инфекциялық аурухананың да жайын көрді. Бұл нысан құрылысына қазынадан 7,5 миллиард теңге бөлініп, 50 жергілікті тұрғын жұмыспен қамтылған. Өңірлерді аралаудағы басты мақсатымыз халықтың әл-ауқатын, жағдайымен танысу, халықпен кездесіп, олардың ой-пікірін, ұсыныстарын тыңдадық. Осы көпбалалы аналарға әлеуметтік осал топтардың көмек көрсету бойынша Алматы облысы, яғни Талдықорған бірінші болған. Яғни мен бүгін көзім жетті, что іспенде бұл нәрселердің бәрі дұрыс орындалған. Яғни көпбалалы аналарға деген бұл жерде қамқорлық ерекше. Амина Құдайберген, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Талдықорғандық көп тұрғын газға қосыла алмай отыр. Олардың үйлеріне қажет құрал-жабдық сатып алынған, орнатылған. Бірақ әлі күнге көгілдір отын жоқ. Аталған мәселенің мән-жайын арна тілшісі біліп қайтты. Сюжеттен көрейік. Ауырып қалдым. Пешке жағатын отын жоқ. Себебі газ қосылады деп сеніп қалдым. Почему до сих пор нету газа? Неге қазір газ жоқ? 2,5 ай болды ғой. Әлі белгісіз. Ольга Федорова 2 айдан бері газға қосылуды күтіп жүр. Ол үшін үйіне қажетті жабдықтарды шілде айында орнатып қойған. Қазан айы аяқталды, бірақ әлі жылу жоқ дейді қала тұрғыны. Жауаптылардың газ жіберу үшін ақша сұрайтынын айтады. Қазақстансгаз аймағы өкілдері 8221 теңге мемлекеттік салық төлеу керектігін айтады. Жай ғана газ жіберу үшін, сонда ғана газға қосамыз дейді. Мен аталған ақшаны төлемеймін. Менің ойымша бұл дұрыс емес, әділетті дейміз. Басқа қызмет алушыларда газбен жабдықтаушы ұйымның шарттарымен келіспейді. Біздің қойып отырған талабымыз дұрыс дегенді алға тартады. Бұл мәселе бойынша облыстық монополияларды реттеу департаменті Қазтрансгаз аймақ компаниясына қатысты сот ісі жүргізіліп жатқанын айтады. Ақша сомаларын жаңағындай апломбировкамен алғашқы газ жіберу қызметі бойынша тоқтатылсын деген нұсқама берілген болатын. Алайда жаңағы аймақ тарапынан бұл нұсқаманы сот органдарына заңсыз деп тану бойынша талап арыз берілген болатын. Бұл нұсқама заңсыз және заңсыз тану бойынша сот органдары қарап, тиісті шешім шыққаннан кейін ары қарай департамент өз жұмысын жалғастырады. Көгілдір отын қостырамыз деген тұрғындар Қазтрансгаз аймақ компаниясының үстінен сотқа өздері де арызданған. Сот шешімін күте-күте шаршадық дейді. Қылышын сүйретіп қыста келіп қалды. Үйлерін қалай жылтамыз деп алаң. Мы уже купили уголь, представляете? Ну, в мешках мы взяли, потому что если біз көмірді қаптармен алып жатырмыз. Үйіміз қатты суық. Енді қанша күтуге болады? Талдықорған қаласында 17 мыңнан астам отбасы үйлеріне газ кіргізген. Оның 7 мыңға жуығы жеке сектор тұрғындары. Газбен жабдықтау мәселесіне тап болып отырғандардың бірі Зоя Ким. Үйіне 2 аптадан бері есептегіш құрылғының орнатылуын күтіп отыр. Онсыз көгілдір отынмен қамтамасыз етілмек емес. Мәселе есептегіш құрылғының жетіспеушілігінен орын алған. В течение 2 недель как комиссия примет, мы вам екі аптаның ішінде газ орнатып береміз деген. Міне екі ай өтті, әлі жоқ, үй суық. Газбен жабдықтау ұйымының директоры бұл мәселеден хабардармыз дейді. Адам көбейгеннен кейін осындай кішкене күрделі мәселелер бар. Оны бірақ та шешіп отырмыз. Керекті тиісті специалистер бізде жетіп отыр. Басқа өңірден, басқа региондардан алып отырмыз. Ең бір күрделі болып тұрған үлкен мәселе көптеген шкафтарда есепшілер, редукторлар, крандар өкінішке орай жоғалып кеткен, растын айтқанда ұрланып кеткен. Бұл сұрақтың барына тиісті органдарға біз
хабарлама бердік. Әкімшілік жақтан бізге қаз көмек беріп атыр. Жақында амандық қылса, бұл мәселен шешен деп атырмыз. Қазбен жабдықтаушы үйін башшылығы есептегіш тапшылығы мәселесі алдағы күндері шешілетінін айтады. Қала тұрғындарын сабырмен күте тұруға шақырады. Медет Жұмабай, Адина Сумағұлова, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Жұмыспен қамтудың жол картасының жемісі аясында биыл Алматы облысында 12 мәдениет үйі күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Тағы екеуіне қайта жаңарту жұмыстары жоспарланған. Жыл соңына дейін су жаңа кейіпте ел игілігіне берілмек. Зілиха Тамшыбаева ауылындағы мәдениет үйі іргетасы осыдан дәл 50 жыл бұрын қаланған. Жарты ғасырлық ескі ғимарат қыста суық, көктемде төбесінен су сорғалап әбігерге салатын. Ал биыл қос қабатты нысанның шатырынан еденіне дейін толық жаңартылып жатыр. Әзірше бұл мәдениет үйінің қағаздағы сызбасы. Келер айда мұндағы шаруа толық аяқталса, дәл осындай кейіпке енеді. Күрделі жөндеу жұмыстарын Монополит жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мамыр айында бастаған. Құрылысымен қосқанда есік терезесін тегіс жаңасына ауыстырып шықты. Жаңа жылыту жүйесін орнатты. Енді мұндағы қалған шаруа әктеу сылауғана болып отыр. Жалпы жұмысты 90%-ға аяқтадық деген мердігерлер қарашаның 12-сінде ғимаратты қолданысқа өткізеді. Раньше было отопление, здание холодное было очень. 12-ші қарашаға дейін барлығын аяқтап бітіреміз. Ауласын реттеп, абаттандыру жарық шамдарын орнату шаруалары қалды. Шатыры барлығы жаңадан салынды. Жоба барысында жылытуға басты назар аудардық. Себебі бұрынғы ғимараттың мәселесі жылу болған екен. Еңбегерінің есімімен аталатын ауылдағы мәдениет ошағының жаңартылуына жұмыспен қамтудың жол картасы негіз. Бұл мақсатқа өңір қазынасынан 450 миллион қаржы бөлінді. Құрылысына 100-ге жуық адам тартылған. Жұмысшылардың жалақысы 85 мың теңге. Мекеме тек мәдениет үйі ғана емес, тағылым орны іспетті. Алғашқы қабатында Зілиха Тамшыбаева апамыздың өмір өнегесін насихаттайтын мұражай қарастырылған. Мұнымен қоса ауыл балаларының дарынын дамытатын ән би секілді 6 үйірме бар. Күрделі жөндеу жұмыстарынан өтіп жатыр мәдениет үйіміз. Оған бәріміз қуанып жатырмыз. Енді болашақта жаңа осы үйірмелерімізге балаларымыз жаңа келіп, жұмысымыз қайтадан жанданып, ары қарай жаңа жетістіктерге жетіп, ішінде айтып өтетініміз жаңа шежіре тәлім тәрбие отауы сол апамыздың атында. 20 жылдан бері қаңырап тұрған бұл нысанда таяуда су жаңа кейіпке енеді. Бақтыбай ауылындағы мәдениет үйі 575 орындық, аумағы 4200 шаршы метр. Кезінде кең сарайдай болған ғимараттың бос қалғанына тұрғындар бұрын қынжылатын. Ауыл балаларына үйірме, өнерге баулайтын орталық жоқ деп талай шағымданған еді. Енді міне талайғы тілеулері орындалып отыр. Құрылысы жаңа жылға дейін аяқталады. Дәл қазіргі уақытта еден шатырларының ескілері алынып, демонтаж жұмыстары бітті. Жылыту жүйесін жаңарттық, дала жұмыстарын жасап отырмыз. Қазіргі кезде сыртқы жұмыстар, фасад дейді, фасад жұмыстар жүріп отыр. Қазіргі кезде объектің аяқталуы 50%-дай дайын. Нысанға жұмыспен қамтудың жол картасы мен 48 адам алынған. Жоба бойынша ішкі құрылысы мен сыртқа аумағын абаттандыру қатар іске асырылады. Ауласына төсеніш тастар орнатылады. Қолданысқа берілген соң жаңа кейіптегі мәдениет ошағында 100-ден аса бала өнер білімге тәрбиеленбек. Жалпы Алматы облысында бүгінгі күні 247 мәдениет үйі жұмыс істеп тұр. 12-сі жұмыспен қамтудың жол картасы арқылы биыл жаңартылу үстінде. Бүгінгі Қарасай, Жамбыл, Талғар, Еңбекші Қазақ, Ұйғыр, Панфилов, Алагөл, Сарқан таудандарында және мына Ескелді, Көксу аудандарында осы мәдениет үйлері күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Күрделі жөндеуден өтіп жатқан, қайта жаңартудан өтіп жатқан объектілерде жаңағы тиісті материалдық техникалық жабдықтар жаңартылады. Оның ішінде сахнаның киімі бар, орындықтары бар. Камшат Мухамеджан, Нұржан Мұқанов, Мәди Байбосын, Жетісу арнасы, Ескелді ауданынан. Биыл елде ипотекаға сұраныс артты. Өткен жылмен салыстырғанда 15%-ға жоғары. Ал Талдықорғанда карантиннен кейін жылжымайтын мүлік бағасы мен оған деген сұраныс өзгерді ме? Шаһардағы баспана жайын бағамдаған тілшіміз тарқатсын.
Ипотека несе нарығындағы драйвер екен анық. Бір жылда халықтың ипотекаға сұранысы 27,2% артқан. Былтыр бұл көрсеткіш 12% болыпты. 5 жыл бұрын тек 7,9% құраған. Яғни, ипотекаға үй алуға төлем қабілеті барлар көбейіп келеді. Үйлі болғандардың басым бөлігі тұрғыны құрылыс жинақ банкінің тұтынушылары деседі. 58,7%. Мемлекеттік бағдарламалар да қалыс емес. Уақытылы салынып, баспанасыздар кезегі айтарлықтай жылжып жатыр. 2019 жылғы салыстырғанда 5 пайызға жоғары. Ал құны қанша болмақ? Енді бір бөлме пәтер 40 квадраттан басталады, бағасы 6,5 миллионнан басталады. И 4 бөлме 100 квадратқа шейін болады. Оның бағасы 16 миллион, жаңа сәйкес кеп тұрып бағдарламаға. Бағасы 180 мың шаршы метр. Бұл қаланың 8-ші ықшам ауданында салынып жатқан көп қабатты пәтер шаршысының құны. Дәл қазір мұнда 3 үйдің құрылысы жүріп жатыр. 175 пәтер. Алдағы желтоқсан, қаңтар, наурыз айларында кезегімен пайдалануға берілмек. Ал жалпы Талдықорғанда пәтерлер мен жеке үйлер бағасы қандай? Статистикаға жүгінелік. Талдықорған қаласы бойынша бір бөлмелі пәтер құны 7 миллион мен 12 миллион теңге аралығында. 2 бөлмелі пәтер 9 мен 15 миллион теңге шамасында. Ал 3 бөлмелі пәтерді 12 мен 20 миллион теңге аралығында алуға болады. 4 бөлмелі пәтер құны 16 мен 30 миллион аралығында. Жеке тұрғын үй құны 8 миллион мен 100 миллион теңге аралығында. От расположения это очень важно, какой этаж, в каком месте находится. Орналасқан аудандарына қарай тұрғын үйлердің құны әртүрлі. Ішкі ремонты мен қай қабатта орналасқаны да аса маңызды. Үй алушылардың қолындағы қаржысына қарай баспана тауып беруге тырысамыз. Халықтың 90% баспананы ипотека арқылы алады, ал қолма-қол алатындар бұрынғы үйлерін сатып, үлкенірегін алғысы келетіндер, немесе енді қаржысын жинағандар. Шаңырақ жылжымайтын мүлік агенттігі мамандарының айтуынша, қазір нарықта сауда қайта қыза бастаған. Пандемия кезінде саябырлаған сауда үрдісі қазір қайта жанданыпты. Айтайық, Талдықорғанда мемлекеттік бағдарлама бойынша пәтер шаршы метрінің бекітілген құны 160 мың теңге. Алайда өз қаражатына құрылыс жүргізген кәсіпкерлер осы соманың үстіне 20-30 мың теңге қосып саудалайды. Шаһардағы үй нарығын күнделікті бақылайтын мамандар былай дейді. Первичный же рынок с этого года 1 квадратный метр. Қала бойынша жеке компаниялар салып жатқан алғашқы сатылымдағы жаңа үйлерді шаршы метрінің бағасы 210 мың мен 250 мың аралығында, ал қайталама сатылымда 210-220 мың теңге. Атап өтерлігі, биыл өңірде 150 мың адам меншігіне үй рәсімдепті. Олардың 2788-і мемлекеттік бағдарламалар шеңберінде баспаналы болғандар. Қуантарлығы, аймақта тұрғын үй құрылысы қарқынды. Көп қабатты үйлер бой көтерген сайын үйсіздер үміті маздап, ертеңгі күнге сеніммен қарайтын болған. Мойындау керек, соңғы 5 жылда үй кезегі жылдам жылжып жатыр. Баспана алуға ынталылар да азаяр емес. Аймақ бойынша 51 мыңнан аса адам тізімде тұр. Мұны мамандар Жетісу жерінің өмір сүруге қолайлы, жайлы, қалаулы өңір болуымен байланыстырады. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Көпке пайдасы деген әлеуметтік жоба. Елімізде қоғамның әлсіз топтарын жұмысқа тарту мақсатында жастар корпусын дамыту жобасы жүзеге асырылып жатыр. Мәселен, Талдықорған политехникалық колледжінің студенттері жас проектке қатысып, екі жоба ұтып алған. Осы бағытта кәсібін дөңгелетіп, ақысыз қызмет көрсетеді. Құрсетеді.
Санжар Шаяхмет, 3-ші топ мүгедегі, есту қабілеті нашар, ол қол қимыл арқылы ишарамен сөйлесет. Мүмкіндігі шектелгеніне қарамай еңбек етеді. Колледж білімгері ақпан айында жастар жобасына ақсыз қызмет көрсететін әлеуметтік жобасын ұсынған. Жоспары қолдау тауып, 1 миллион теңгеге қайтарымсыз грант ұтып алды. Қаржыға сұлулық салонын ашып, қажетті құрал-саймандар алған. Жас қатысушы өз жұмысын бастаған күннен текелі көпбалалы, тұрмыс жағдайы төмен, мүмкіндігі шектеулі жандардың шашын тегін алады. Мен арнаулы мектепте 5-ші сыныптан бастап шаштараз мамандығы бойынша білім алдым. Қазір колледж білімгерімін. 1-ші курс оқып жүргенімде ақпан айында жас проект жобасы бойынша насихат жұмыстары жүргізілді. Соны естігеннен кейін жедел түрде құжат тапсырдым. Бірақ грант ұтып алғанымды биыл осы жаз айында ғана білдім. Маған шаш қиған ұнайды. Қазір тегін қызмет көрсетіп жүрмін. Тұрғындарға тегін қызмет көрсеткенмен жобаға сушыларына 6 ай бойы шәкіртақы төленеді. Оның көлемі орта және арнаулы орта білімділерге 40 мың, жоғары білімділерге 60 мың теңге. Жалпы қолға алынған кәсіп халыққа ақсыз қызмет көрсету өтейіз. Әлеуметтік жобаның басты шарты да сол. Бұған әсіресе тұрғындар риза. Бұл кісілер өздері маған хабарласты. Акиматтан осындай көмек көріп жатыр, многодетныйларға. Акиматтан көмек беріп жатыр дегенмен, бұл кісілер басында маған үйге келіп құйып берді балалардың шашын. Осымен біз осы жобаға екінші рет келіп тұрмыз. Бұл жерде мен өзімнің балаларымның шашын да қидыртамын. Ай сайын кеп өзімнің тырнағымды да жасатамын. Бұл кісілерге рахмет айтамын. Көмектері өте жақсы. Айта кетейік, 1 миллион теңгеге сатып алынған мүлік 6 айдан кейін жоба қатысушының өзінде қалады. Әрі қарай кәсібін жалғастыру, жалғастырмау да өз еркінде. Бұл тек жастардың дайын бизнесі өз кәсібіне айналдыруына таптырмас мүмкіндік дейді жоба қатысушылар. Елдана Серікбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Ең жүйрік, білімпаз, өнерлі шаңырақ. Қапшағай аймағының ең үздік жас отау анықталды. Жуырда Қапшағай қаласында жас отбасылар байқау өтті. Оған 30 жасқа дейінгі 5 жанұя қатысты. Байқау шартының алғашқысы таныстыру. Мұнда қатысушылар бір қара сөзбен, енді бірі өлең жолдарымен өздерін таныстырды. Ойлы болсаң озып көр тақырыбында жас отбасылар білім өресін көрсетті. Жетісу өлкесімен Қазақстан тарихы, ұлттық салт-дәстүрлермен 2020 жылдың атаулы күндеріне байланысты сұрақтарға жауап берді. Ал өнер кезеңінде ән айтып, акробатикадан көрініс көрсетіп, би биледі. Төртінші ақтық кезең «Жүйрік болсаң шауып көр» деп аталды. Бұл сайыста қатысушылар толағай отбасылық ойыны түрінде командалық рухын байқатты. Айта кету керек, жас отау аудандық байқауы жас отбасыларды қолдау мақсатында өткізіледі. Ұйымдастырушылар облыстық жастар ресурстық орталығы мен білім және жаңа инновациялық технологиялар орталығы. Жас отбасылар байқауы жыл сайын бізде дәстүрге айналған болатын, бұл жыл сайын өткізіліп отырады бізде. Және де бұл біздің Алматы облысының 17 аудан 3 қаласында іріктеу турынан басталып, ең соңғысы Алматы облысының Талдықорған қаласында облыстық байқауымыз өткізілетін болады. Байқауға қатысқан Қалиев, Сахариев, Есімханов, Сақариев, Күзембаевтар отбасы өздерін әр қырынан көрсетті. Талап үдесінен шыққандарын қазылар алқасы әділ бағалады. Бас жүлдеге Күзембаевтар отау лайық деп танылып, өзге де жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жазира Исаева, Степан Мерешко, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.